Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kurmet cemaat, biz sizlerimin İmam Navavi'din rahimahullah. Arba'in attı en birini ötürcatırımız, 40 hadis attı en birini ötürcatırımız. Kergen hadisimizin reddik sanı ömürü 28 bulatın. Bu biz bu hadisten aldıngı kibir bölümüne, bölüklerine ғалымдардың берген түсініктемесін айтқан болатынбыз. Бүгін соны арғай жалғастырамыз. عن أبي نجيح عن عرباد بن سارية رضي الله عنه قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. رواية أبو نجيح عرباد بن سارية رضي الله عنه دان الله أكسي رازы болсын. وايدит. الله يجسي صلى الله عليه وسلم бүргіні бізге келіп уағыз айтты. Уағыздың әсерлігі сондай, жүрекке қорқыныш кіріп, көздерге, көзге жас толды. Фақулна я расулаллах, кәәннаха мауизату муаддиин фаусина. Біз айттық, я уа Алланың елшісі, я расулаллах. Бұл қоштасқан адамның уағызы секілді екен. Қоштасып кетіп бара жатқан адамның уағызы секілді екен. Бізге өсиет айтыңыз деп айттық дейді. Фақал усикум битақвалла. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтты дейді, мен сендерге тақуалықты өсиет етемін деп айтты. Алладан қорқуды өсиет етемін. Уассамъи ва таати. Тыңдап бағынуды өсиет етемін. Ва ин таамара алейкум абдун. Сендерге бір құл келіп басшы болса да. فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Себебі сендерден кейін сендердің араларында өмір сүретіндер, Құдай ғұмыр беріп өмір сүретіндер көп деген ихтилафтарды көреді. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Сендер Алланың сүннет пайғамбар саллаллаһу алейхи ва менің сүннетіме берік болыңдар. Және менен кейін келетін тура жолдағы әділ халифалардың жолына сүннетіне берік болыңдар. Адду алейха бин навадид. Оған азу түстеріңмен жабысыңдар. Ва ияку ва мухтасатил умур. Сендер кейіннен пайда болған істерден аулақ болыңдар. Фа инна кулла бидатин далала. Себебі әрбір бидағат адасушылық болып есептеледі. Хадисті риуайет еткен имам Абу Дауд және имам Тирмизи рахимахумулла, Алла тағала екі имамымызды рахымына бөлесін. Біз өткен сабағымызда айтқан болатынбыз, қайталау ретінде айтайын. Абу-л-Фараж ибн аль-Джаузи рахимахулла былай деп айтады. Китабул Қуссас ва аль-Музаккирин деген кітабында айтады. Бұл істің дейді, яғни уағыз насихаттың үш түрі болады. Біріншісі не деп аталады? Қисса деп аталады. Яғни бір қыссашы болған бір уақиғаны дұрыс адамдардан естіп риуайет етеді. Бұл шариғатқа қайшы емес. Екінші бір түрі бар, оның аты тәзкир деп аталады. Тәзкир құлға Алланың нығметін есіне түсіру, қайтадан тәубесіне келтірудің қамын жасау секілді бағытта айтылатын нәрсе тәзкир деген. Уағыз деген нәрсе мына хадисте айтылғандай жүрекке қорқыныш салып көзге жас толтыратын нәрсе болу керек. Соның аты не деп аталады? Уағыз деп аталады. Біздің кейбір жамағаттардың жылататын уағыз айтыңызшы дейтін себебі сол. Жылататын уағыз айтыңызшы деген. Біздің дәрісте көпшілік жыламайды, себебі бізге дәріс уағыз емес бұл. Сәл ауырлау тиетін себебі сол. Қысса емес, тәзкир де емес, бұл дәріс. Біз өткен жолы айтқан болатынбыз, ғалымдар айтады. Жалпы сахабалар өзіне керек нәрсені сұрай білген және оның уақытын білген. Мысалы, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның осы керемет айтқан уағызын сәтті пайдаланып өзіне қажетті нені сұрап алған? Өсиетті сұрап алған. Біз өткен сабақтарында айтқан болатынбыз, өсиеттің шарты өсиет қысқа нұсқа болуы тиіс деп. Негізгі мәселелерді қамту керек. Мұнда да пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қарасаңыз, хадистің мазмұнында өте діндегі ең басты мәселелер нәрселген қамтылған. Ең басты нәрселер қамтылған.
Сонымен қатар біздің ғалымдарымыз айтады, өсиетті кім айтады? Көргені көп, білгені көп, тәжірибесі мол айтады, мол адам айтады. Мысалы, үлкен имамдарымыздың өсиеттері бар. Имам Абу Ханифаны, имам Абу Юсуфқа айтқан өсиеті бар. Сол секілді ғалымдардың үлкен өздерінің шәкірттерін айтқан, өмірден түйген тәжірибесінен айтқан нелер бар. Қысқа нұсқа өсиеттері бар. Өсиеттер жалпы адамға қатты үлкен не қылады? Әсер етеді. Біздің қазақ халқында да бұл ерекше орын алған. Біздің ақын жырауларымызда да не бар? Өсиет өлең жырлары бар. Оқысаңыз, қысқа нұсқа қып, бүкіл қазаққа тиісті мәселенің, бір мұсылман адамға қажетті мәселенің бәрін істеген түгелдей қамтып өткен. Біз өткен жолы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның ең бірінші айтқан «Усикум битақуаллах», мен сендерге тақуалықты өсиет етемін деген жерін талқылаған болатынбыз, ғалымдардың сөзін келтірген болатынбыз. Тақуалық деген не? Қысқаша айтқанда, Алла тағаланың бұйырғанын орындап, тыйым салғаннан аулақ болып, өзіңді тозақтың Алланың азабынан қорғап қалу. Тақуалықтың негізгі түбірі «уйқая» деген сөз, сақтану, қорғану деген сөз. Бірақ біздің тілге «Алладан сақтаныңдар» дегеннен гөрі не деп айтқан дұрыс? «Алладан қорқыңдар». Негізінде арабшада «Алладан сақтаныңдар» дегенде бір сөз түсіппеген жерде. Оны арабша оқыған адам ұғады. Неден сақта деген сөз? Алланың азабынан сақта. Алланың тозағынан сақтан, Алланың қаһарынан сақтан деген мағынаны білдіреді. Біздің бүгінгі талқылайтын нәрсеміз Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл өсиетті айтқан екінші нәрсе, ол қайсы? وَالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ وَإِنْ تَأَمَّرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ. Сендерге нені өсиет етемін? Тыңдауды, бағынуды және бастарыңа құл келіп басшы болса да. Жалпы шариғатта мына естеріңізде болсын, құл адам патша болмайды. Құл адам патша болмайды негізінде шариғатта. Құл адамда себебі не жоқ? Ерік жоқ. Ол біреудің несі? Мүлкінде жүрген адам. Құл дегеніңізде пенде деген мағынада айтқан жоқпын. Кәдімгі құл. Раб кәдімгі бір. Біреудің қол астында жүрген, біреудің меншігінде жүрген адамды айтып отырмыз. Бірақ Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұлай неге айтады? Біздің ғалымдарымыз екі түрлі пікір айтқан. Бірінші пікір мынандай. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Бір хадисінен еді. Кім дегім? Алла разылығы үшін, Алла үшін кептер, бұлдырық деген құс бар. Бұлдырық деген құс көргенсіздер ме? Шөлейтте жүреді. Кептердің үлкені. Шіл сияқты, кекілік сияқты бір құс бар. Бұлдырық деген. Кептердің үлкені. Сондай мешіт салса, соның көлемінде мешіт салса, Алла тағала оған жәннаттан не салады деген? Үй салады деген. Енді ол бұлдырықтың мынандай кішкентай құстай не салынбайды? Мешіт болуы мүмкін емес. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның бұның айтуының себебі не? Яғни кішкентай бір мешіт салсаңыз да Алла сізге жәннатта үлкен бір мешіт салады деген нені білдіреді? Мағынаны білдіреді. Ана жол бір ағамыз айтады, бір бауырымыз айтады. Мен үлкен мешіт сала алмайтын шығармын, бірақ жолдың бойына бір намазхана салсам ба деген ниетім бар дейді. Үлкен мешіт неге салмаймын? Оған шамам жетпейді, бірақ бір намазхана салуға нем жетеді? Шамам жетеді деп. Ол да несі дұрыс? Ниеті дұрыс адам. Кішкентай болса да, мысалы жолда келе жатқан кезде өте маңызды, бір бес адамдық намаз оқитын жер болса да жанын кіріп қалады себеп. Айдалада келе жатқан кезде ондай мүмкіншілік болса, өте керемет нәрсе. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл жерде не айтып жатыр? Мысал айтып жатыр. Кім дегім, бұлдырық құстың көлеміндей мешіт салса, Алла тағала оған жәннаттан не салады? Мешіт салады. Бұлдырық құстың ұясындай. Бұлдырық құстың ұясындай. Яғни өте кішкентай деген сөз. Бұл жерде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мына хадисте не айтып жатыр? Сендердің бастарыңа құл келсе де, құл болмайды, бірақ құл болған күннің өзінде не қыласың? Бағынуға тиістісің. Мысалы, ислам тарихында басында құл болып, кейін сұлтан болғандар бар. Кім бар? Сұлтан бейбарыс бар. Сұлтан әуелі құл болған, сұлтан бейбарыс, кейін не болған? Азат етіліп, кейін сұлтан болған. Кейбір ғалымдар сұлтан бейбарысқа уағыз айтқанда осы нәрсені қолданған. Не деген? Сұлтан бейбарыс, сен өзің орныңды біл. Сен кеше қайдан келген едің?
Sen kişi kul bolgan edin. Allah'ın rahmına ilgip sen bugün ne boğatsın? Sultan boğatsın. Kişi gündü ne kılmağı gerek? Umutpağı gerek. Басқа жалпы мамлюктардың Мысырда мамлюкті билеген, Мысырды билеген мамлюктердің сұлтандарының көбісі не болған? Құл болған. Кейін азат етіліп, кейін Мысырды барып не істеген? Барып билеген. Түсінікті ме? Бұл жай не ретінде айтылып отыр? Жалпы болмай шариғат бойынша, бірақ болған күннің өзінде сен не қылу керексің? Тыңдап бағынуға тиістісің. Енді мынадай бір мәселе бар. Кейбір екінші пікір деп айттым. Ғалымдар айтады, екінші пікір бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мынаны айтып жатыр дейді. Қиямет күні болған кезде дейді, қиямет күні жақындаған кезде іс басшылық, іс қызмет өзіне лайықты емес адамға жүктеледі. Түсіндіңіз ба? Құл секілді адамға жүктеледі. Сол кезде де сенің міндетің бағынып тыңдау. Өзің заман айтып тұрған жоқ, болашақта болатын нәрселерді айтып отыр. Сондықтан сенің міндетің не? Бағынып, мойынсыну. Пайғамбар саллаллаһу алейхи соны айтып отыр. Яғни біздің қазіргі өтіп жатқан шағымызды айтып отқан сияқты. Бізде кейбір арамызда кейбір нәрсеге көңіліңіз толмауыңыз мүмкін сіздің. Кейбір басшыларға, кейбір бастықтарға көңіліңіз толмауы мүмкін. Ішіңізден мынандай нәрсе өтуі мүмкін. Мен одан гөрі лайығырақпын ғой деген. Немесе, кейбір шынымен біреуді көрген кезде не қыласың? Ішіңнен сондай нәрсе өтеді. Әй, мынау дан көрі дұрыс адам бар ғой жалпы. Неге осыған тегі бәрі байланып қалған деген нәрсе бар? Неге осымен бәрін байланыстырып қойған деген нәрсе бар? Сенің онымен не болмау керек? Шарбон болмау керек. Себебі Алла Тағала егер сен лайықты болсаң, сені алып келуге Алланың несі жетеді? Құдіреті жетеді. Алла, әрбір құлына не керек екендігін біледі. Құдсы бір хадисте Алла Тағала былай дейді. Мен кейбір құлыма дейді, кедейлік беремін. Себебі кедейліктен басқа соған жарамайды. Байлық берсем оны не істейді? Көтере алмайды, шектен шығып кетеді. Кейбіреуге тек байлық беремін, кедейлікті бермеймін. Кедейлікті берсем, ол тағы да не істемейді? Тағы жар. Оған кедейлік жарамайды. Біреуге денсаулық беремін, себебі оған ауру болып жарамайды. Кейде біреуге ауру беремін, себебі оған денсау болған жарамайды тағы да. Мен құлдарымның жүрегінде не жатқандығын білемін. Және соған қарай олардың іс-әрекетін істеймін, реттеймін. Бұл бір. Екіншіден, ұмытпаңыздар, біз қандай болсақ, басшымыз сондай болады. Түсінікті? Қазақ сол үшін бір ауыз сөзге сыйдыра. Май айныса, тұз түзейді. Майдың дәмі өзгеріп айныса, тұзға салып не істейді? Ауылда көрген шығарсыздар. Сіздер асфальт төскенсіздер. Тұз түзейді. Хан айынса, хан. Халық түсейді. Түсіндіңіз бі? Арабтардан да бір әңгіме бар. Бір құдыққа у түсіп, елдің бәрі жынданып кеткен дейді. Сол құдықтан су ішіп жүргендер. Сонымен уәзір бір су алып қалған екен дейді да. Уәзір. Патша екеуі күнде ішіп жүреді екен. Сонымен ел айтқан тыңдамайды. Уәзір шығып айтады, патша шығып айтады, ешкім ешнәрсені қыстырмайды. Содан жаңағы бір күні патша айтқан екен дейді. Ана судан әкел, ел ішіп жатқан судан. Ішейік. Бұл ел жынды болды. Бұл елге жынды патша керек. Түсіндіңіз ба? Үзілмейді бұл әңгіме. Сол елге лайықты не керек? Адам керек. Сондықтан біз түзелмей, олар түзелмейді. Одан еш не болмасын. Жалпы мұсылмандардың арасында мынандай бір түсінік бар. Сіздер де оны шет жағасын естіп жүрген шығарсыздар. Неше түрлі мұсылмандардың арасында деген бар. Бірінші басты түзеу керек. Басты түзеген соң қай жақ түзеледі? Төмен жақ түзеледі. Немесе бірінші әуелі төмен жақты түзеу керек, содан кейін барып бас түзеледі деген бір не бар? Теория бар. Содан біздің жаңағы Хизбут Тахрир анау мынау деген әңгімелер содан шыққан. Бірінші анан барып жарып жүрейік, ұстап алайық, өлтірейік, сөйтіп
Birik tartıp bir günde yeldin bär ne qıp jüremiz? Taqıp alıp şariatten jüretin qıp jüremiz. Bar mı sonday eñme? Bey bar go son sol yeldin arasında jürmiz. Sonday müsülmandardan arasında jürmiz. Solay oylaytın adamdardan arasında. Bol is bulay bolmaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünneti bulay emes. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ol sus jasalgan. Sira oqısañızlar bilesizler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kurayş kep ne degen? Kurayştın ülkendigeri, ülkendigeri gelip Muhammed sen ne qalaysın degen. Kökes Abu Talib arqalı neze berip jürgen? Selam aytıp jürgen. Ne dep ana tuusın ayt bar. Ayel kerek pa? Eñ adem ayelde aperip ne qılayq? Soğan berik. Dünya kerek pa? Dünyanı jinap berik. A, bul başçılık jasağız kep jürme. Bunu saylayıq biz. Сүйтіп бұл біздің ісіміз жүргісін, бәріміз соған не істейік? Бағынып жүрейік. Пайғамбар сөйлесем не деген Абу Талибке? Оң қолыма айды, сол қолыма күнді берсе де не істемеймін? Бұған көнбеймін дейді. Қазіргі ойша, қазіргі сол мұсылмандардың ойынша, мынандай хот жасау керек еді. Так, бірінші билікті алу керек еді. Содан Құрайш тақуа қылу керек еді. Бұл іс бұлай емес. Сол үшін Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям менің сүннетімді ұстаңдар деп айтады. Менің сүннетімді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сүннеті ондай емес. Мен сіздерге жастарға айтып отырмын, себебі андай азық шуағызбен ондай газ берумен білетін шешілетін мәселе емес. Демек Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сөз соны білдіреді. Яғни лайықты адам болмаса да, біреуді сайланады, соған не қылу керек? Құлақ асып, сөзіне құлақ асып, оларды не істеу керек? Тыңдауымыз керек. Енді сіздердің араларыңызда айтуы мүмкін, сен әдемі сөйлеп отырсын. Мүлдем ешіне сайтуға болмай ма деп. Шариғи шеңберде, егер басыңызда отқан басшы, шариғи шеңберде сізге бұйыратын болса, оны тыңдайсыз. Шариғат уже не қойған, бұған бір үлкен өлшем қойған. Егер шариғатқа сыймайтын мәселе болатын болса, ол нәрсе не қылмайды? Бағынышты болмайсыз. Себебі Аллаға қарсы іс жасалмайды. Мысалы, сізге біреу зорлап арақ іш десе, арақ ішуге болмайды. Немесе сізге намаз оқымай ақ қой десе, жарайды намаз оқымай ақ қояйын деп айтуға болмайды. Себебі бұлар бағынудың несіне кірмейді? Бағынудың шеңберіне кірмейді. Бұл бір. Екінші мәселе, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өте әдемі айтып тұр. Құл болса да деп айтып тұр. Құл. Біздің ғалымдар айтады. Демек, басшының ұлтына не қылмайды? Қарылмайды. Басшының біздің қазақтардың әңгімесі сияқты қайырудан шыққандығына қаралмайды. Ол орта жүз ғой, біз кіші жүз, немесе ол кіші жүз ғой, біз ұлы жүз деген әңгімелер болмайды. Сол үшін қазақ не деген? Жүзге бөлінгеннің жүзі күйсін деген. Жүзге бөлінгеннің жүзі күйсін деген. Негізінде қазақ оны жүзге бөлудегі мақсат бір-бірімізді тану үшін бөлген. Бөліну үшін емес. Инкубатор болып кетпеу үшін емес. Түсіндіңіз бе? Анау ананың баласы екендігі, мынау ананың тұқымы екендігі не қылу үшін? Білу үшін істелген нәрсе. Әйтпесе былай жатып алып бөліну үшін емес. Түсінікті? Одан кейін жалпы бағынған кезде адамда ешқандай не болмау керек. Мысалы, біздің жақта бұрын, Жамбыл жақта, ағаларымыз біреулер тұратын, мен сұрайтын сөйлеп, не көресің оны деп. Сонда ана ағамыздың еш сылтауы жоқта айтатын жауабы мынау, оны маған түрі ұнамайды. Бұндай әңгімелер де жүрмейді, оны маған түрі ұнамайды. Ол жаңа немене де тұрады? Иә, Талдықорған баласы деген сияқты, ол найман деген сияқты әңгімелер дұрыс емес. Түсіндіңіз бе? Бұл әңгімелер не қылмайды? Жүрмейді, бұл әңгімелер дұрыс емес, бұл шариғат емес. Және бұл мұсылманның бұл жүрегінде болмауы тиіс нәрсе. Иә? Али радиаллаһу анху айтқан, ешкім өзінің руысы шыққан тегімен, руымен мақтанбасын. Себебі бәріміз түбіміз адамға барып біледі, адам топырақ. Топырақтың несімен мақтанасың? Ана жердің топырағы күшті, мына жердің топырағы жаман деп айтасың, не дейсің? Не айтасың? Не? Жалпы не айтпақ ойың бар? Сондықтан бұлардың ешбірі шариғат тұрғыда не емес? Шариғатқа негізделіп жасалатын нәрсе емес. Сондықтан мұсылман
Kısa şariqatı öte terin jitik bile öteyiz. Dürüst amal, dürüst hareket yasağı için. Sebebi ne göp? Ortada aydap salular göp, azğıru göp, tağ basqan neşe türlü nerseler bar. Müslüman kısa budan ne bol gerek? Aulaq bolu öteyiz. Sebebi müslümanşılık tağ da aytıla bizden qalımlar aytat, emotsiya emes, qılım. Emotsiya emes, bul ne? Qılım. Sahabalardan arasında da jalpı bunday әңгімелер болған. Мысалы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям 18 жасында Усама бин Зайд деген сахабасын радиаллаһу анһума 18 жасында әскерге басшы еткен. Усама ибн Зайд деген сахабаны 18 жасында кейбір сахабалар Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға келіп айтқан дейді. Мына мен жасты балаларымыз бар ғой деп. Мына мен жасты неміз бар? Баламыз бар деп. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан, сендерде әлі күнге дейін жахилиядан, яғни исламды қабылдамай тұрған кезде қараңғы дәуірден қалған қалдықтар бар деген жүректерінде. Түсіндіңіз бе? Яғни бұл жахилиядан қалған нәрсе. Оның жасы кішкентай, менің жасым үлкен. Тағы да басқа неше түрлі нәрселер айтуға болмайды. Айтуға болмайды. Сізге басшы тағайынды ма? Басшыға бағынуға не қылсыз? Міндетсіз. Сізді таңдамаса, сіз демек не емессіз? Лайықты емессіз. Лайықты емессіз. Пайғамбарымыз салсам, кейбір сахабаларға мүлдем басшы болмауды да ескерткен. Мысалы, Абу Зар радиаллаһу анху сондай нәрсе айтқан. Үш кісі болса, сен оған басшы болма деген. Үш кісі жиналса, сен оған не болма? Басшы болма. Бұл нәрсенің барлығы неге байланысты? Адамның қабілетіне байланысты нәрсе. Қабілетіне қарай болатұғын нәрсе және басшының таңдауына түсетұғын нәрсе. Ау? Енді мынандай нәрсе бар. Ал жарайды, бағынбай қояйық, не болады? Ал бағынбай қояйық, не болады? Хаос болады, дұрыс айтасыз. Бағынбай қойсаңыз, хаос болады. Жалпы шариғаттан андай үлкен бір қағида бар. Ахафу дарарайын деген нәрсе бар. Екеуі де зарарлы, бірақ біреуінің зарары біреуіне нелеу? Аздау деген мәселе бар. Екеуі де жалпы не? Зарарлы нәрсе. Бірақ екеуінің ішінде не бар? Біреуінің зарары төменірек. Мысалы, Мәлики мазхабының имамдары тамаша бір ұсыныс неге жасаған, пікір айтқан. Мысалы, сіз жолда келе жатсыз, жолда келе жатқанда ашсыз. Екі өлік көрдіңіз. Біреуі шошқанікі, екіншісі жылқының деген делік. Еті желінетін халал. Екеуі де бірақ не? Өлік. Қайсың жейсің дегенде Мәлики мазхабының имамдары не деген? Әл жиу адал болған, желінуі адал болған өлік малдыкін жейсің деген. Себебі ол өлмей тұрып адал еді. Шошқа өлмей тұрып та харам еді. Түсіндіңіз бе? Қараңыз, мәселен түсіндіңіз бе? Екеуі де жалпы не? Екеуі де харам, екеуі де өлік, екеуін де жеуге болмайды. Бірақ анау жеуге мәжбүр болған жағдайда анау өлмей тұрып не болған еді өлік мал? Халал болған еді, адал болған еді, еті желінетін адал нәрсе еді. Мынау шошқа еті желінбей тұрып та харам еді. Түсіндіңіз бе? Мәселені түсіндіңіз бе? Біздің ғалымдар сондай мәселені айтады. Мысалы, екеуі де зарарлы, бірақ мысалы біздің Сириядағы шейхтар Ирактың жағдайын көп келдіретін еді. Ирак Саддам Хусейннің жағдайын көп айтатын еді. Сол кезде біз оқып жатқанда как раз сол соғыс болып Иракта ирактықтар не қылып жатқан еді? Ауырып жатқан еді. Ұстаздарымыз былай деп айтатын. Қараңыз. Саддам Хусейннің залым екендігіне ешкімнің күмәні жоқ. Диктатор екендігіне, залым екендігіне, бәленше адамды өлтіргендігіне, дүние жинағандығына, тағы басқа 40 бір том, 20 том кітап жазуға болады ол жалпы оның не істегендігі жайында. Жалпы жамандығының несі жоқ? Шегі жоқ. Былай тыңдап отсаң, жамандығының шегі жоқ. Бірақ Саддам Хусейн бар кезде Иракта жүйе бар еді, система. Ешкім ешкімді барып, әшейін барып не істемейтін еді? Өлтірмейтін еді. Мемлекеттің шекаралары белгілі еді.
Кез келген бала мектепке сабаққа барып, сабағына барып қайтатын. Кез келген қызметкер жұмыс істеп өзінің айлығын алатын. Кейбір ұстаздар айтады, Саддамның өлтіргені жылына 200 адамға екен. 200 адам маңайында екен, орташа есеппен. Америкалықтар кіргеннен бері өлтіріп отқандардың саны қанша? Миллионнан асып кетті. Яғни жылда 30-40 мың, 50 мың, 100 мыңға дейін кетіп қалады кейбір жылдар. Түсіндіңіз ба? Енді кім жақсы еді? Қара, ешкім Саддам Хусейнді керемет адам деп айтайын деп отқан жоқ. Красавчик деп айтайын деп отқан жоқ. Бірақ қазіргі болып отқан хаостан, қазіргі Иракта болып отқан жағдайдан гөрі соның отырғанда не еді? Тыныш еді. Себебі не бар? Белгілі бір жүйе бар. Сирияда да шейхтар соны көп айтатын. Бұны қойыңдар. Бұның мақсаты кейін Сирияны үшке бөлу. Немесе төртке бөлу. Мақсат сол. Қойыңдар. Әйтпесе Сирияда намаз оқуға, ораза ұстауға, зекет, қажылық, ислами шариғаттың ешбір парызын өтеуге кедергі жоқ болатын. Сұрақ. Не жетпеді? Мен сол жерде оқыған адам. Мен білемін, ол не болғанын, мына жерде не жүріп отқанын. Не жетпеді? Әділдік. Біреулер газ берді, не болды? Талқан болды, дым қалмады. Ана бұрынғы халі жақсы еді. Балдар бар, оқитын еді. Бәрі түгел жүріп жатқан еді. Мен де айтқан жоқ, керемет жүйе деп айтқан жоқпын. Бірақ қазіргіде несі дұрыс? Қазіргі жағдайдан дұрыс. Сондықтан мұсылман кісі өте ақылды болу керек. Барлық нәрсе немен шешілмейді? Батылдықпен шешілмейді. Ерлікпен, батырлықпен шешілмейді. Себебі батылдықтың несі бар? Шарты бар. Батылдық. Қорықпау. Ненің шеңберінде жүру керек? Ақылдылықтың, естің, саналықтың, шариғаттың шеңберінде жүру керек. Егер жүрмесе не болады? Басқаша нәрсе пайда болады. Бұдан не туады? Хаос туады. Енді мынандай бір мәселе бар. Сіз айтып отырсыз, тыңдау керек, бағыну керек деп отырсыз. Енді басшының мүлдем кемшілігін айтпау керек па? Абылай хан Бұқар жырау кетем дегенде, кейбір нелерде кітаптарда кездеседі, Бұқар жырау кетем дегенде Абылай хан айтқан еді, сен кетпе деп. Себебі маған тоқта, мынауың дұрыс емес деп айтатын шақ қазақ бар. Біреуі сенсің, біреуі Төле би, үшіншісі Жәнібек. Шақ-шақ Жәнібек батыр деген болған. Сол үшеуі ғана не айта алады? Әй, мынауың дұрыс емес деп айта алады. Қалған қазақ сіздікі дұрыс деп айтай береді. Сен кетпе мен жәннен деген. Енді біздің ғалымдар айтады, қарасаңшы хадис бар. Пайғамбар сайсам айтады, джихадтың ең үлкені залым патшаның алдында тұрып шындықты айту. Бұл джихадтың ең үлкен шыңы. Сол үшін қазақ бұл не деген? Дат деген, дат. Қазақ не дейді? Дат деген сөз бар. Датым бар деген, датым, дат тақсыр деген сөздер бар. Немесе әдемі бір айтқан сөздер бар, бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ деген. Бірақ бұның тағы да қайталап айтамын, несін білу керек? Мысалы, сен патшаға айтпақ түгіл, біреудің сыртынан әңгіме жүресің ғой, онымен бетпе бет кездесуге духың жетпейді. Жай әшейін, біреу бір-бірінің сыртынан айқайлап, бір жыл болған әңгіме жүрсін, бір-бірін әрбір беттен көрмегенсің бір-бірін. Ана бір нәрсе дейді, сен бір нәрсе дейсің, ол ортада жүргенде тас жүреді, ортада жүргендер. Ана сөйтіп айтты, ана ол қуғынбай сөйтіп айтты ма, ол былай ғой деп. Бір жыл болды ғой, жүріп кездесесіңші. Патшаны қой. Әшейін жай біреумен кездесуге не ұшсың? Қашып жүресің. Демек, оның да несін айтуға болады? Айтатын кісі болу керек тағы. Тағы да қайталап айтамын. Айтатын кісі болу керек. Мәселен, Алла Тағала Перғауынға Мұсаны жіберген. Мұса, қараңыз, Мұса не деген? Маған Харунды бер деген. Жәніме Харунды қосып бер. Бауырымды қосып бер. Екеміз бірге айтайық. Алла да Харун жанына не қылып берген? Қосып берген. Кейбір риуаяттарда айтады, Харун Мұсадан гөрі шешен болған. Мына былай өткірлеу. Сөйлегенде тұтықпайтын сөйлегенде сөз дұрыс. Соны сұраған. Алла да соны не істеген? Берген. Ана бір әңгімені айттым өткен жол. Хаджаж ибн Юсуф ас-Сахафи деген залым болған атақты әйгілі. Ирактың уәлиі болған әкімі. Сол бір жерде
Bir meşitke kep tındaydı eken imam. Sitse imam bir günü jir batı deydi. Allah Tağala zalimdarın jazasın beret dep. Basıp atır. Ananı körgen odan sayın basqan. Sonra keyin hajat juma bitken soñ alıp kendir ananı. Alıp kelgen. Sonra keyin anau bişara ölüm dep oylagan go endi. Dat taqsır degen ala ait degen ne aytasın? Sonra jibirgen. Әңгімені, ой, анадан енді оңа шағылған соң мүлдем басқан енді. Енді ақыры кететін бас кетті ғой деп. Содан енді болдың ба? Болдым тыңдап болған соң болдым. Мен сені жалпы ақылды адам деп есептеуші едім. Алла Тағала менен жаман адамға сенен жақсы адамды жіберген кезде жұмсақ сөйле деп айтқан. Менен жаман деп тұрғаны пиырғауын. Senin jaqsı dep turgan Musa paygamber. Bunun da nesi var özünün belgili bir şekteği var. Mesela eğer ülken qalımların ömür bayanını oqıp otsaңız, xalifalarga vağız aytqandar var. Nasihat aytqandar var. Qarasaңız qısqa nusqa. Mesela Fudayl ibn Ayyad Harun Rashidpen kezdesken. Fudayl ibn Ayyad degen ülken qalım bolgan, taqva dinde. Sol kezdesken kezde Harun Rashidke қолын иығына қойып не деген? Сен мұсылмандардың ауыртпашылығын жүгін көтеріп жүрген адамсың. Ертең Құдайдың алдында бізге жауап бересің сен. Сондықтан әрбір ісіңді байқап жүр деп айтқан. Айтқан сөзі осақ. Харун Рашид соған жылап жүрген. Түсіндіңіз бе? Бұны не үшін айтып отырмын? Айтып отқан себебім қазақ айтады. Бидің сөзін би айтатын сөзді құлды айтады. Бірақ құлдың сөзі өтпейді. Сол үшін қазақ не дейді? Аузы дуалы дейді. Би сол үшін би болған, аузы дуалы болғандықтан. Құлды айтады ол сөзді. Бірақ ол не болмайды? Өтімді болмайды. Сондықтан әрбір істің несі болады? Өзінің лайықты адам болады. Нау, кішкені кейбір мұсылман жігіттер бұлай бес уақыт намаз оқып, кішкені ораза ұстап жүрген ішіне жел бітеді. Ақиқатты айтқыш болып кетеді сондай жаңдай. Любоймен кездескіш болып кетеді сондай бір. Ішіне жел пайда болады, я, шейх бола бастайды. Жалпы негізі оның шабатын жері белгілі. Бірінші светофордан кетеді негізінде ол. Жалпы алғашқы кездескен светофордан кетеді. Соға дейін шабатын жері белгілі де. Адам өзінің несін білу керек? Өзінің шамасын. Ретін білуі тиіс. Кейбір ғалымдарымыз осы хадиске не деп сүйенген? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бұл мұғжизасы дейді. Қияметке жақын осындай болатындығын Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям алдын ала айтқан дейді. Бұл неге жатады? Мұғжиза жатады. Себебі мұсылмандар шынымен-ақ осындай халге неғылдық? Тап болып отқан, душар болып отқан жайымыз бар. Сондықтан мен Қазақта бір әдемі әңгіме бар ғой. Әлін білмеген әлек деген. Торғай бір күні дейді, бүркіттің қозы көтеріп кеткенін көріпті де. Қозы көтеріп біліп кеткен. Сен бір торғай ойланып дейді. Так. Мен де құспын, ол да құс. Мен де шам, ол да шығады. Мен маған неге қозы көтеріп кетпеске деп. Түсіндіңіз бе? Қазақта сондай әңгіме бар. Содан ол көтеріліп, жоғары көтеріліп, бүркіт секілді ағып түскен дейді бір қозының үстіне. Сөйтіп қозының жүніне аяғы оратылып тыпырлап шамай жатыр дейді. Қойшы жағы торғай тұстап айтады, ай соғырлы әлін білмеген әлек деп. Сондықтан жалпы сыртқы кескін келбетім ұқсайды екен деп көбісіне кірісе бермеңіз жалпы. Ғалымдар айтады, басқа бір жерде айтады ғалымдар, сахабалардың арасында кейбір қақтығыстар болған. Соны талқылайтындар бар отырып алып. Ананікі дұрыс еді, нанікі дұрыс еді деп талқылайтындар бар. Алидікі дұрыс еді, Мұғауиянікі дұрыс емес еді деп талқылайтындар бар. Біздің ұстаздарымыз айтатын еді. Жолбарыстардың арасында болған әңгімені мысық та талқыламайды деп. Жалпы бәрі бір не ғой, бір тұқымнан шыққан. Түсіндіңіз бе? Бәрі неден шыққан? Бір тұқымда. Шынымен мысық та жолбарысқа ұқсайды. Тек несі? Кішкентай варианты жалпы. Үлгісі кішкентай. Сондықтан көп нәрсені өзіңізге не қыла бермеңіз? Ала бермеңіз. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Себебі бұның іші, себебін айтқан. Не деген? Себебі сендерден кейін өмір сүретіндер
сендердин араларында өмүр сүрөтүндөр көп дегенде көрөт. Ихтилаф көрөт. Шаригатка кайшы нерсе көрөт. Сол кезде менин сүннетим стандар. Менен кийин келетин адил тура жолдо жүргөн халифалардын сүннетин устандар деген. Биздин чыгатын жолубузду да көрсөткөн. Кай жерден чыгуу керек экен дегенде, неге сүйүнүү керектигибизди Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям баяндап өткөн. Муну келеси сабагыбызда талкуулайк, жарайбы? Жалпы сүннет деген не? Сахабалардын сүннет деген не? Сонун ар келеси сабагыбызда эстейин. Кудай кааласа эртең талкуулайтын болабыз. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين الله